Түркістан қаласында қазіргі уақытта қызу құрылыс жұмыстары жүріп жатыр. Жер қазылып, Қожа Ахмет Яссауи кесенесінің маңында нысандар салынбақ. Бірақ құрылысшылар күн сайын адам сүйектерін кездестіруде. 2 метр тереңдіктен шығып жатқан адамның бас сүйегі қабырғалары шамамен 16-18 ғасырларға тиесілі болуы мүмкін деген болжам бар. Қазіргі уақытта археологтар мен тарихшылар сүйектер туралы деректер іздестіріп, ғылыми зерттеу жүргізуде. Құрылыста табылып жатқан адам сүйектерін арулап, қайта жерлеуді діни қызметкерлер құптап отыр. Егер де әр адамның мысалға жерленген жерінде қалдырып, оның бетіне мысалға нетілмейтін болса, құрылыс жүрмейтін болатын болса, бұл адам баласы өмір сүретін жер қалмайды да. Сол үшін жаңа бірінші мәселе кіріп жатқаным ғой. Бұл шетте ең соңғы адам жерленгеннен кейін 40 жылдан кейін не істейді? Үстін сүріп тастап, құрылыс жұмыстарын жүргізуге болады. Сол арқылы ол кездегі сүйектерді алып, арулап, бірақ ешқандай рәсімсіз басқа жерлерге көміледі. Басқа жерге көмілген кезде, егер де ол адамдардың мұсылман екені анықталатын болса, оған мұсылманша дұға істеледі, Құран оқытуға болады. Ал егер оның мұсылмандығына күмән болатын болса, яғни христиан адам болған, немесе құтқа табынған адамдар болған болса, сондай күмән болатын болса, ештеңесіз барып, тек қана онда да уалақат каррамна бәни адамы, адам баласы құрметті жаратқан, ол мұсылман болсын, мұсылман болмасын, оны құрметтеп арулап басқа жерге көміледі.